Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне мәдениет және білім беру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заңының жобасы бойынша қорытынды әзірлеу жөнінде сөз әлеуметтік мәдени даму комитетінің төрағасы Аймағамбетов Асхат Қанатұлына беріледі. Рахмет, құрметті Ерлан Жақанұлы, құрметті депутаттар. Аталған заң жобасы мәжіліс депутаттарының бастамашылығымен әзірленді. Заң жобасы мәдениет саласы мен білім беру саласын әрі қарай дамытуға бағытталып отыр. Жобада кітапханаларды қолдау бойынша арнайы нормалар, балабақша салу мақсатында міндетті түрде жер учаскелерін алдын ала бөлу туралы нормалар, әлеуметтік инфрақұрылым үшін бекітілген жерлерді басқа бағытқа өзгертпеу мәселелерін нақтылайтын нормалар, дарынды балаларды қолдау бойынша және тағы да басқа өте маңызды нормалар қарастырылып отыр. Комитет заң жобасын жұмысқа қабылдауға және тиісті қорытынды әзірлеуге дайын. Қолдауларыңызды сұраймын. Асхат Қанатұлына сұрақтарыңыз бар ма? Онда осы мәселе бойынша қаулыға дауыс берулеріңізді сұраймын. Нәтижесін экранға беріңіздер. Қатысып отырғандар 93 депутат, жақтағандар 93 депутат, шешім қабылданды.